Кіші санаат зонасы. Хазіргі уақытта бұл атаманы жиі естеміз. Кіші санаат зоналарын шөлкеместіруден тикарғы мақсет не? Бүгінгі іскерлігі қандай? Көзленген мақсетлерге ерсіл батыр ма? Кіші санаат зоналарында президент қарарларының орынлануы тәмелені батыр ма? Екі болмаса, бұл қаға жүзінде қалып кетті ме? Хожелі районында ірі қақаналардың пайдаланылмай тұрған, қараусыз емесе, нәтижесіз іслеп тұрған ымаратлары негізінде кіші санаат зоналары шөлкеместірілді. Мақсет өзіне сай ымканият һәм жеңілдіктер майданы болған бұл аймақта кіші бизнес һәм жеке іскермелікті қолап-қуатлау, ішкі һәм сыртқы базарларда бәсекеге шыдамлы. Экспорт үшін өнімдер іслеп шығаруға шарайат жарату, іслеп шығаруға заманауи технологияларды енгізу, осы арқалы жаңа жұмыс орындарын жарату болып табылады. Әсіресе кіші санаат зоналарында іскермелер үшін бірқатар жеңілдіктердің берілуі бұл да жақсы нәтижеге ерсудің ахметлі факторы болып қызмет етпекте. Райондағы Қомбыз-Макан бұқаралар жиыны аймағында Лума жер майданы 3,7 гектарлық кіші санаат зонасы шөлкеместіріліп, онда инвестиция есабынан 9 ірі жойбарды әмелге асыру белгіленген. Солардың бірі полипропилен һәм поливинилхлорид трубаларын іслеп шығару жойбары. 2 миллиард 200 миллион сомлық инвестиция һәм банк кредитлері есабынан Нукус Агросити жауапкершілігі шекленген жәмиеті тарапынан іске қосылып отырған бұл жойбар текарында 15 жаңа жұмыс орны жаратылды. Жәмиеттің іске түсуіменен ашылу мәресімі өткеріліп, оған район хакімлігі һәм тиісті тарау басшылары, кең жәмиетшілік уәкілдері қатынасты. Шығып сөйлегенлер құрылыста зәрур бұл өнімдерді ендігіден былай сырттан уақыттан артықша қаржы сарплап алып жүрместен өзімізде алу ымканияты жаратылғанлығын айтып өтті. Осындай істің көзін білетұғын іскермелердің ұзақты көздеп жаңа инновацияға декарланған жойбарлары экономиканы рыуаждандыру, халықтың бәндлігін тәмелеу, ең басылсы өзімізде сапалы өнім іслеп шығару ымканиятларын кеңейтуге қызмет ететұғынлығы мақтаныш етілді. Бұндан соң меймандар жәмиетте іслеп шығару процесіменен жақыннан танысты. Біз аз нөл баланстан имаратты алдық, хамде бұл имаратымызды реконструкция қылып, кредит алып, солына пластмас трубаларды іслеп шығару заводына жолға қойып атпыз. Іслеп шығарылған трубаларымызды мына арзанластыру үйлер, хамде мына өземіздің ахалымызға арзанластыру бақада, базарларымызды арзанластыру бақада өземіз іслеп шығаруды жолға қойдық. Жұмыс орынларын жаратпатпыз. Және айтып өтетін болсақ, мына фирмамызда ваннылардан істеп шығару жолға қойылған, акрил ваннылар істеп шығару жолға қойылған. Жәмиеттің полипропилен һәм поливинилхлорид трубаларын істеп шығару бойынша жылдық қуаттылығы 10 мың метр болып, товар айлансы 5 миллиард 500 миллион сомды құрайды. Бұл тек қана биылғы жыл үшін белгіленген реже. Ал жәмиет ағзалары істеп шығаруды және де рауаждандырып, басқа да құрылыста зәрур қосымша өнім түрлерін істеп шығаруды көбейтуді мақсат еткен. Бұның үшін әлбетте оларда материалдық потенциал да мүмкіншілік те бар.